Сіздермен бірге мен, Нурик. Короче, бүгін біз Дамирмен пранк істейтін боламыз. Яғни ол админ болып, осылардың ауылдары қазір қай жерде дейді? А, міне. Короче, мынау мен магазин білемін, ана документ жоқ вроде. Соған бассыздық деп документ істейтін боламыз. Кеттік, барып бірінші осылай барайық, креативті екенімізді білдірмей. Қазір анау ана алмазникпен тұрған дяденька барайықшы. Ей, бұл шай ұшып бара салайыншы, қаншалық кетті ғой. Не болды? Кім қазір? Қазір. Қазір. Сіз анау магазин документін көрсете аласыз ба? Осы ауылдың мэрісіз ғой, иә? Ей, қалай кетті олар? Документін көрсетіңіз. Майнкрафттың админімін, осы серверді ашқан. Сенбейсің ба? Не? Қазір көресің ғой. Берерсің онда. Мынау не деген бассыздық? Өзіңіздің үйіңіздің ғана алмазник қылып қойыпсыз. Басқалардың үйлері неғып алмазник емес? А? Әкеліңіз документіңді. Не болды? Ініңіз өсті ме? Ей, магазин документін көрсет, көп сөйлеме. Қалай жоқ? Сен сендер не? Магазинді документсіз аша бересіңдер ме? Сен ауыл мэрісің, иә? Тұрған жеріңді киіп беріп тастайын ба? А? Айтыңызшы, магазин документін бәрін ол тура бәріне сақталған ба, бәрі дұрыс па? Мысалы қараңыз, мына жерде гигиена дейтін нәрсе болу керек. Ал бұл жердің документі қайда? Өте тар. Одан бұл жерде мысалы мынау мына балықты қараңыз, мысалы мына балықты. Мына балық гигиенаға сай емес. Мүмкін осыдан бір жетер өліп қалса, кім жауап береді? Не мынау мысалы? Жоқ, қойып бере салайын. Жоқ, просто документін істеу керек та бұл жерінде. Жоқ, сендер сен сонда пә, мен сендерге таңғаламын. Сен сонда мен келмейді деп ойладың ғой, ә? Жоқ, мен білдім, мен сен видеоңнан көрдім. Бұл жерде документі жоқ екен. Сен үйің ана үйіңнің, короче, сенің мэр болғаныңды, мэр болып тұрып ешнәрсе істемегеніңді. Сен мэрсің, еще үйіңді істеп алғансың өзің мықты қылып. Басқалардың үйі жоқ. Жоқ, мынаны қараңыз. Күте тұрсаңызшы. Аналар ақшасын күнде төлеп жүр. Мықты қылып беремін. Бере беремін. Ақшасын бермеймін деп жатқан жоқ. Иә, береді. Ал мына магазин документ ше? Бір стакан беріп беремін, бір жетелді. Ол мен мақтанбай ақ қойыңыз. Бір стакан ақша дейміз. Мынау магазин, магазин, мынау магазиннің документі қайда? Соны айтыңызшы. Документін тауып бере аласыз ба? Сіз маған өйтіп өтірік документпен де алдамай ақ қойыңыз. Мен документтің бәрін Майнкрафттағы жатқа білемін. Жоқ, сен Я админ. Баспен одан. Сіздің үйіңіздің де ішін талаптарымен сәйкестендіріп шығайын. Әр үйді көріп шығайын. Мысалы, қараңыз, қанша житель жүр мұнда. Бірақ үйлері өте аз. Мына жерде бар жоқ қанша үй? Біреу, екеу, үшеу. Сіздермен қосқанда төртеу. Дәу үйлер. Олар кішкентай кішкентай үй, олар ары кетсе бір ақ істеліп кетіпті. Жоқ, мен Мына қара, өз үйін қалай істеп алған. Мына сундуктарда не бар екен? Әшейін обычный болып. Жемқор емес сияқтысыз, бірақ үстіңізге қарасам, жемқор деп айта аламын. Қазір скелетім байқамай терезені сындырып қойдым. Не болды, документің бар ма, жоқ па соның? Мен Бар ма, жоқ па? Жоқ па, бар ма документің? Жоқ. Бұл не деген бассыздық? Айт. Сен Ей, қандай бассыздық қыл? Не істей? Не істей аласың сен маған? Үйдің бәрін сындырып тастадым. Аш есігіңді. Сен мен админ екеніме сенбей тұрсың ғой что-то. Шық, шық, шық. Жүр шетке қарай. Сенімен мына шетелдерден бөлек әңгімем бар. Жоқ, 16-дағы Жүрші жетелді мына. Білесіз. Жемқор. Білесіз. Оны білем, бірақ ол заңды істермен істейді. Жемқор болса да, заңды оның. Ол кезде магазин болмады, не болмады, короче. Короче, саған бір сөзбен айтарым. Короче, мен Майнкрафт президентінің орынбасарымын. Түсіндің бе? Админді. Күте қайтадан документ жүрсің. Не қылып жүрсің? Берсей, берсей, берсей. Не? Админ еще. Осы сервердің сен менен сұрап аштың, білесің бе? Көке, надо будет серверің жоқ қылып жібере аламын мен. Сенің даусың осындай ғой. Менің даусым осындай. Ей, тоқсан қой. Екі беріп жіберейін бе, жаным айтсын ба? Сен не істейсің оңайлықпен? Сен документін көрсет, документін істейсің 2 күннің ішінде. Жительдер мынаны істеу керек. Ей, 2 күннің ішінде документіңді істейсің, түсіндің ба? Жоқ, документіңді істейсің. Иә, істеймін, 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 істеймін. Түсіндің ба? Істейсің ба? Ей, Тұрғанмен бәрібір мен бәрі көп болды. Тым пайда жоқ одан. Жоқ, түсініп тұрмын мен оны. Неғылса. Сен айт маған. Ақыл үйретпей ақ қой, неғылса, бала. Ей, үйретпейді мен саған. Мына жердің координатасын білесің ба хоть? Соған қарай документ мен ақ өзім істеп бере салайын. Координатасын білесің бе? Координатасын білесің бе? Ой, сен кімсің? Болсам ұра бересің. М, Координатасын білесің бе? Ой, сен мынандай. Не істей аласың сен маған? Не, черт? Какой-то бір ауылдың мэрі болдым деп. Не, сен мықтымын деп ойлайсың ба өзіңді? Мықты емессің сен. Сен какой-то бір Емессің бе? Қара, міне, мынау не ауыл? Какой-то бейшара ауылдың мэрі болып алып, маған сен айтатын кімсің ол? Сен ауылды ондай өйтіп жақтырмайтын шығарсың. Базар жоқ, сендер мықты соғатын шығарсың, үйлердің бәрін істейтін шығарсың. Бірақ өзіңнен де мықты адам келсе, не істейсің? Өзімнен мықты адам жоқ қой. Менің сыйлайтын тек қана кім десе, Майнкрафттың президенті, оның орынбасары, басқасының бәрінен жоғары мен, админ. Түсіндің бе, балақай? Бұл Майнкрафттың президентінен ғана қорқамын. Мен де ғой. Ой, оны мен мыңын істеп ала аламын ғой. Көке, оны мен сенен былай ақ тартып ала аламын ғой. Ей, мен оның мыңын істеп ала аламын ғой. Ең басты президент біледі ғой Мә, менің болса орынбасарым. Ала берші, болса. Мә, ала бер, ала бер, мә. Өртей сал мынаны. Тәбір, тәбір. Неге осы мә, алмай, осы мә, сатып алсам, өзің ала берсің. Тамир, че-то ана жақта админ жүр ғой. Кетпей, мынау админ нақ кетпей. Е, бопты, братан. Ей, Дамир. Істеймін ол үшін. Ей, Дамир, түрме қарашы мен. Сен Ей, түрме қарасай. Күтіп ал, алданып қалып, күтіп ал, күтіп ал. Күтіп. Көтіп. Мен броняда танымай жүрмін ғой. Көтіп алып кеттім. Давайте. Мә, барам ауылға. Қаштым, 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 достар, достар, мен қаштым. Аюдан да қаштым. Сіңіп кетеді ғой. Сен бала ойнайын дедің ба сен менімен? Братан, братан, братан. Щегол. Ей, ұстай. Ей, щегол. Мә, байғұстың жаны шығып кетті ғой. Жоғал бар, мынау екі документін алды. Жоғал бар. А, черт, бля, мэр болған. Ей, Бір документ ажырата алмасаң. Общем, жедел. Я просто мынау сенің осы жақта не істеу мэр болғаныңды. Общем, жедел. Мына ана сенің ақшаң. Кетіп барайын сен ішіңді сөйлегенде. В общем, жедел. Сен анау айлығың ала бер. Дұрыстап алмас. Не ол? Ренжімейміз. Дамирдің ауылына келіп бір шулатып қойдым. Просто мен кеше видеосын көрдім да. Е, бір шулатып айтайыншы, бұл сорлы не біледі документтен дедім да. Соны бір шулатып ғой. Адам сор. Это магазин документ деп қой. Бір күн болмасын, бір күн келеді ғой. Ой, админ қақын келеді. Ой, келеді. Келеді де видеоларын көріп, или мен айтамын да, өзім жазамын. Опты, оны мен бүгін осы жақта қонамын. Е, айтпақшы, екеуміз Ютуб хаусқа қарай барайық. Қалай ма? Кетіп қой Ютуб хаус жаққа. Е, осы жерден видеоны ашып, ертең Ютуб хаусқа барамыз. Қызы, мынау алдамшы. Кеттім мен. Давайте, достар. Давайте, достар. Ертең Ютуб хаусты кездескенше.